Іздеңдер, бір-біріңді іздеңдер. Бір-біріңді тірі кезде іздеңдер. Сыйластықтың нәзік жібін үзгендер. Болмашыға өкпелесіп, ренжісіп, татулықты арадағы үзгендер. Бүгін бармыз мына жалған өмірде. Жүрейікші жылу сыйлап көңілге. Ертең жоқпыз іздесең де бәрібір, қалмайықшы бармақ тістеп өкіне. Күйдіреді өзегіңді өкініш, сыйласыңдар бауырларым өтініш. Қарағанда жат жанынан түңілсін, адамдықтың, адалдықтың уыныш. Азайыпты қасиеті адамның, өзгергені байқалады сананың. Туылғанда періштедей пәк болдық, мәпелеген ақ сүтімен ананың. Бәрімізде туған туыс бауыр бар, ашу деген әзәзілдеу жауың бар. Қос періште әкеткенше жалғаннан, сыйласайық тіршілікте бауырлар. Іздеңдер, бір-біріңді іздеңдер. Авторы Дана Мұхамедқызы, оқыған Ертай Дүйсебек.